Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды мақтаралдық батыр баланы қабылдап бағалы сыйлықтар табыстады. Ол осыдан бірнеше күн бұрын 8-ші сынып оқушысы каналда ағып бара жатқан 3 жасар баланы құтқарып қалған еді. Нұргелді Нұрпулат күннің суығына қарамастан суға секіріп, кішкентай баланы аман алып шыққан. Тіпті алғашқы көмекті де өзі көрсетіпті. Сондықтан да өңір басшысы жеткіншектің бұл әрекеті өзгелерге үлгі болғанын айтып, алғысын жеткізді. Молодец, кешірде атты көрдім деді видеосын. Отырған мен ойтым, үлкен жігіттер барсын. Сегізінші класта, осындай азаматтарымыз, басқа жастарға үлгі бола берсін. Сізге үлкен алғысымызды айтамыз, осындай патриот азаматтар тәрбиеге өсіріп отырғаныңыз бар. Айта кетейік, батыр бала атанған Нұргелді Нұрпулат 2000 жылы Мақтарал ауданында туған. Тосын сәтте іркілмей батыл әрекет еткен баланың әкесі баласының спортпен тұрақты түрде шұғылданатынын айтады.